Конституциялық кеңес мемлекет башысының өтінші бойынша шешім қабылдады. Кеңес мүшелерінің пікірінше ұсынылған шаралар жүріп жатқан реформалардың саяси құқықтық іргетасын қалауға арналған. Заң жобасымен президенттің өкілеттіліктері нақтыланып, парламент пен мәслихаттардың рөлі нығайтылған. Республикалық бюджеттің атқарылу сапасына парламенттік бақылау күшейген. Сонымен бірге бірқатар өзгерістер биліктің заң шығарушы тармағын қайта форматтауға бағытталған. Конституциялық кеңес жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару кепілдік күшейтілгенін атап өтті. Өлім жазасын жою адам құқықтарын қорғау саласындағы нақты өзгеріс екені айтылды. Кеңес өз қорытындысында жер мен табиғи ресурстардың иесі халық екені туралы норманы нақты бекіту болашақта түрлі түсініспеушілікке жол бермейді деді. Сонымен бірге конституциялық кеңес тұңғыш президенттің мәртебесіне қатысты норманы алып тастау туралы өтінішті де қабылдаған. Тұңғыш президенттің бүкіл статустарын бәрінде жұмысты алып тастады. Неге алып тастады? Өйткені әділеттік принциптары, теңдік принциптары, адам құқықтары үстемділігі конституцияда бірінші орында тұр. И біреу өзін жоғары санайым деп, өзіне иммунитет бірдемеден қашқан секілді, бізде халықта айтып отырғанда қылмыстық иммунитеті бар, жауапқа тартылмайды, әкімшілік иммунитеті бар, азаматтық иммунитеті бар дегенге ол сәйкес келмейтін нәрсе.